волшебный препарат жоқ. Балаға міне ішесің, иммунитеті көтеріледі деген дәрі жоқ. Енді қызылшаны жұқтырды бала, ауырды, вакцина салдыра ма жоқ па? Екпесі жоқ бала мен екпесі бар баланың ерекшелігі, екпесі жоқ бала ауыр өткізеді. 10 үйге барсақ, бір күнде 10 үйдің әрқайсысының ата-анасы әртүрлі болады. Үй жағдайында емделу балаларда өте қиын. Саламатсыздар ма, қымбатты көрермендер? Денсаулық YouTube каналында кезекті сұхбат. Бүгін студияда бір емес екі педиатр дәрігер Мереке Икрамханқызы және Жансая Бақытқызы. Қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Бір емес екі педиатрды бекер шақырған жоқпын. Өйткені екі педиатр бірге жұмыс істейді және қазір жұмыстар өте қарбалас. Шақыртулардан уақыттары болмай, бүгін сұхбатқа әрең дегенде уақыт тауып осы жерге келіп отырмыз. Өйткені елімізде, жалпы Астана қаласында эпидахуал тұрақсыз, қызылшаға байланысты. Солай ғой? Иә. Шақыртулар өте көп, иә, Мереке? Өте көп, иә. Дәл қазіргі кезде бір жасқа дейінгі балалар өте көп ауырып жатыр. Одан бөлек балалар да, ересектер күнделікті бізге дене қызуының көтерілуімен, жөтелдің болуымен, ЖРВИ болып басталып, оның асқынып кетуімен, өзіңіз айтқандай қазір қызылша да жүріп жатыр, көк жөтел де жүріп жатыр. Тұмау бар. Одан бөлек қазір жыл сайын енді бізге мутацияға ұшырап коронавирус инфекциясы келіп отырады. Омикрон да бар. Сонымен эпидахуал шынында да тұрақсыз болып тұр. Бірнеше вирус жүріп жатқандықтан оны ажыратып алу да қиындыққа тудырып жатыр. Ауруханалар қазіргі таңда уже толған. Жансая Бақытқызы, бүгін енді біз сұхбатты сенбі күні жазып жатырмыз. Түстен кейінгі уақыт. Сіздерде демалыс бар ма? Осы кезде айтып кеткім келеді, демалыс деген бізде мүлде жоқ. Себебі ауру симптомдар демалысқа қарамайды ғой. Біз өзіміз жеке орталық болғандықтан біз демалысқа қарамаймыз. Соңғы вызов қай кезге дейін аламыз, сол кезге дейін барамыз. Себебі температура болып жатқан жағдайда аналар бізде өте мазастанады, себебі бала ауырып жатқандықтан. 9-да 10-да хабарласады, біз баруға міндеттіміз деп ойлаймын. Барып, ажыратып, рекомендациясын беріп, ары қарай бақылау деп айтамыз ғой, бақылауда ұстаймыз. Мереке Икрамханқызы, сіз бұған дейін мемлекеттік емханада жұмыс істедіңіз. Қазір өзіңіздің мамандығыңыз бен салаңызды жеке бизнес ретінде бөлек жеке орталық ашып жұмыс істеп жатсыз. Екеуі де оңай емес. Қазіргі жұмысыңыз тіптен көбейді ма, жоқ бұрынғы емханадағы жұмысыңыз тыныштау ма еді? Қазіргі жұмысым тіптен көбейді, себебі жауапкершілік 2 есе артты. Біз бұл уақытқа дейін, яғни мен емханада жұмыс жасаған болсам, ол жерде арнайы бір мекеменің бөлшегінде жұмыс жасайсың, күнделікті жұмыс тәртібіңді білесің, қай уақытта барасың, қай уақытта келесің, ол жердегі өзіңнің участогіндегі 2000 науқасты жаттап аласың. Күнделікті былайша айтқанда бір жұмыс қайталана береді, тек қана жаңа симптомдармен, жаңа ауру түрлерімен келіп жатуы мүмкін. Ал қазір күн сайын жаңа науқас, иә? Күн сайын жаңа науқас. Ал қазіргі кезде күн сайын жаңа науқас, яғни барлығын бір бағытта ұстап тұру керек болады бізге. Жұмысты ұйымдастыру, яғни вызов түскеннен бастап сол вызовтарды қабылдау. Біздің ерекшелігіміз орталық онлайн болып ашылды, яғни қазіргі таңда Астанада күн суық. Пациенттің бізге жетем дегенше уақыты да кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан да біз 24-те 7 кері байланыста болу үшін өзіміз дәрігерлер пациенттердің үйіне барамыз. Ол кез келген уақытта, мысалы кешкі сағат 10-да хабарласуы мүмкін. Шұғыл түрде біз ауырып жатырмыз деген кезде жедел жәрдем секілді қай жерде қай жақын дәрігер жүр, соған вызов тасталынады. Үйіне барып, міндетті түрде ауруханаға жеткізбей, барынша балаға зиянын келтірмейтін препараттармен емдеуге әрекет жасаймыз. Бұл жерде жауапкершілік өте үлкен, өйткені сіз емханада жұмыс істемейсіз, ауруханада жұмыс істемейсіз, бірақ протокол бойынша жұмыс жасайсыз. Әрине, міндетті түрде протокол бойынша жұмыс жасаймыз. Басты мақсатымыз асқындырып алмау, ауыр деңгейге өткізіп алмау, мүмкіндігінше үй жағдайында емдеу, және де бұл жұмыстың ерекшелігі, мысалы жергілікті емханада істеген кезімізде бізге жаңағы пациентпен кері байланысқа шығып отыру қиынырақ болады. Ал бұл жерде біз пациенттің жеке номерін алып, кері байланыста 24-те 7 отырамыз. Яғни кез келген түнгі уақытта да бізге мына дәрі әсер етпей жатыр, немесе жағдайым жақсарып жатыр, нашарлап жатыр деген жағдайда кері байланыста бола аламыз. Ерекшелігі сонда болып тұр. Жансая Бақытқызы, енді сіздер келдіңіздер, шақырту алдыңыздар, балаға нұсқаулықтармен осындай дәрілерді беріп жазып кетесіздер. Ата-аналар балалар ауырған кезде осы тәртіпті уақытында орындай ма?
не байқадыңыз? Біз көп жағдайда бала кішкене тәуірленсе дәрісін беруді ұмытып кетеміз, уақытында беруді ұмытып кетеміз. Жөтелді басатын дәрілерді түнге қарай береміз деген қателіктер жіберіп жатамыз, иә? Осы кезде айтып кеткім келеді. Мен айта алмаймын, 10 үйге барсақ, бір күнде 10 үйдің әрқайсысының ата-анасы әртүрлі болады. Біз соған қарай, былайша айтқанда, подстраиваться деп атаймыз ғой, соған подстраиваться етеміз. Сәл бостау ата-ана болса, қаттырақ басып айтамыз. Жоқ, болмайды. Біз келем дегенге дейін де кейбір ата-аналар уже іс-әрекетке көшіп қояды. Біз барып қарап болсақ, мен мына антибиотикті бастап қойдым дейді мысалға. Оның өзі қателік. Осы кезде айтып кеткім келеді. Дәрігер үйге шақырту алды ма? Біздің нұсқауымызсыз ешқандай назначение бермеулерін сұраймын. Себебі олар кері әсерге алып келуі мүмкін. Кейбір ата-аналар бар, өте жауапкершілігі мол. Айтқан нәрсені уақыт-уақытылы жасайды. Және де кейбір ата-аналар бар, тағы да өте қобалжып тұрады, былайша айтқанда. Өте қатты қобалжып тұрады, қатты мазасыздана береді. Оның ондай состояниенің өзі балаға беріледі. Сол себепті ондай ата-аналарды жай басып кетеміз, уайымдамаңыз, сізде қауіпті емес. Себебі біз протокол бойынша жұмыс жасайтын болғандықтан, былайша айтқанда біздің басымызда екеу емес, біз керек жағдайда, егер де көрсеткіш болып тұрған жағдайда, ауруханаға да жібереміз біз. Біз міндетті түрде үй жағдайында емделу керек деген нәрсе жоқ. Біз бірінші баланы қараймыз, бақылаймыз, керек болған жағдайда анализдерге жібереміз. Ертесіне анализдің результатын, яғни қорытындысын бізге жібергеннен кейін ары қарай нұсқауын айтамыз, нұсқаулықпен жұмыс жасаймыз. Мереке Кемірхан қызы, сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз. Қазір енді қызылша көбейіп тұр дедіңіз. Сіздің өзіңіздің де таныс жаңағы бала күтушіңіз ауырып қалды деп жаңа айтып жатсыз. Ата-аналар неге мән беру керек? Қызылша мен тұмаудың ажырату үшін ең бірінші неге назар аударамыз? Қазіргі кезде қызылша жүріп жатыр. Тіпті бізге педиатрларға да ажырату қиын болып отыр. Себебі басында айтып кеткенімдей, дәл қазір омикронда, гриппте, ЖРВИ-да, қызылшада, көк жөтелде барлығы бір-біріне, тіпті мына тісі шығып жатқан баланың өзі қазір ауыр өткізіп жатыр. Баяғыда қалай болушы еді? Тісі шыққан кезде балада температура 37-ге көтеріледі, бала кішкене мазасызданады, ембей қоюы мүмкін, емшектегі бала болса. Ал қазір тіпті тісі шығып жатқан баланың өзінің температурасы 39-40-қа көтеріліп кетеді. Балада дәл грипптің белгісі секілді белгілер болады. Енді қызылшадан ажырату үшін бұл қызылша бізде кәдімгідей грипп секілді басталады. Дене қызуы 39-40-қа әрбір 4 сағат сайын, 3 сағат сайын көтеріліп отырады. Тұрақты түрде түспей көтеріліп отырады. Дене қызуы көтерілген кезде балада интоксикация болады. Яғни бала мас секілді күйге енеді, уланады ғой өйткені орталық жүйке жүйесі. Сонымен балада әлсізденіп жатып қалады. Сусыздану басталады. Ағзаға толық кислород жетпейді. Және де балада жөтел басталып кетеді. Мұрынның бітелуі, мұрынның ағуы секілді грипптің белгілері болады. Бірақ басты белгісі біз баланың ауыз қуысынан, яғни ақ налет деп айтамыз. Сол ұртында және де тамағында осы ақ налеттің болуы ол қызылшаның белгісін көрсетеді. Және де қызылдақтың шығып шықпауы маңызды емес, қызылша маңызды емес, себебі мына көбісі сып деп ойлайды, жаңа бөртпе деп. Ол бөртпе бізде соңғы этапта шығады. Нешінші күні шығады? Ол бізде мысалы әртүрлі, әр организм әртүрлі ғой. Кейбір балаларда 2-3 күні шығуы мүмкін, ал кейбір балаларда 7 күн 10 күн аралығында шығуы мүмкін. Яғни бұл қызылшада ол сүйекті жарып шығады ғой. Жаңағы денеге шығып жатқан бөртпе, ішкі ағзалардың барлығын, сыртқы теріні қалай сып басады бөртпе, дәл солай ішкі ауыз қуысынан бастап ішкі ағзаның барлығы бөртпе басады. Яғни бұл жерде баланың иммунитеті рөл ойнайды. Егер де балада тек қана қызылшаның ғана белгілері болып, ол балада қосымша ауруы жоқ балалар болса, өзінің иммунитеті жақсы бала болса, ол балаларда жеңіл өткізуі мүмкін. Ал өзі бұрыннан жиі ауыратын бала, шала туылған бала, қосымша тағы да созылмалы аурулары бар бала болатын болса, ауыр өтуі мүмкін, және де мына денеге шығатын бөртпе шығу этапы да ұзарып кетуі мүмкін. Ал ол ұзарған сайын баланың жағдайы соғұрлым қиын бола береді, нашарлай береді. Қызылшаның ерекшелігі ол бастан денеге төгіліп шығады. Яғни бірінші бас аймағында, шаш аралықтарында болады бөртпе, содан кейін бетке төгіледі, мойынға, кеудеге, яғни төбеден жоғары қарай төгіліп шығады. Сол төгіліп шыққан аралықта балада осы интоксикацияның белгілері болады. Ал бөртпе шыққаннан кейін жаңағы дене қызуы уже азайып бастайды бізде. Баланың жалпы жағдайы тұрақталып бастайды. Бірақ қызылшаны қазіргі таңда біз үй жағдайында да бақылап жатырмыз. Егер де бактериалды асқыну болмаса,
Бактериалды асқыну болып баланың тамағында іріңді гнойный ангина болып жататын болса, пневмонияға өтіп кететін болса, тіпті жаңа ішкі органдарды зақымдайтын болса, міндетті түрде дәрігердің бақылауында болу керек. Бұл асқынулар кезінде біз баланы ауруханаға жатқызамыз. Үй жағдайында емделмейді. Үй жағдайында емделу балаларда өте қиын. Себебі оны сен 24/7 кәдімгі күнделікті көріп бақылап отыру керексің. Офлайн деп айтамыз, яғни онлайн бақылауда ұстау мүмкін емес. Жаңа Жансая Бақыттың айтып кеткендей түрлі аналар бар, иә. Мысалы, дене қызуы 39-40-қа көтерілген кезде тек қана парацетамолды береді де дене қызуының түскенін күтіп отырады. Олай болмайды. Дене қызуы көтерілді ма, ол деген не деген сөз? Ол миға толық кислород бармады. Балаларда соның салдарынан судорога болып кетуі мүмкін. Өйткені ми соғұрлым кеуіп кетеді. А біз сол үшін тек қана дене қызуын түсіретін препаратты беріп, 10-20 минут, жарты сағат аралығында әсер етеді деп отырмауымыз керек. Біз баланы сумен ағзасын толықтыруымыз керек. Сусызданбау керек. Дене қызуы көтерілген кезде ағзадан барлық электролиттер шығып кетеді. Калий, магний, біз клеткадан тұрамыз ғой. Клетканы ұстап тұрған барлық электролиттер шыққан кезде бала соғұрлым әлсірейді. Біз құрамында электролиттерге бай суларды, ол қарапайым регидрон, иә. Көбісі ойлайды, осына тек баланың іші өткен кезде, құсқан кезде, жоқ. Дене қызуы көтерілген кезде құрамында электролиттерге бай сусындарды беру керекпіз. Үй жағдайында қалай дайындаймыз регидронды? Регидронды аптекадан аласыздар, саше түрінде беріледі. 1 литр суға қайнаған суды бірінші құямыз банкіге, сосын 1 литрін сол банкіге салып, жақсылап араластырамыз. Ол ерітінді еріп кеткеннен кейін жылығанын күтеміз. Жылыған уақытта бөлме температурасында балаға беріп отырамыз. Егер де балада дене қызуы көтерілсе, кез келген дене қызуы көтерілген ересек адамның өзі судан бас тартады ауырған кезде. А бала бұл жерде тем более бас тартады. Көп аналардың қателігі су ішкісі келмей отыр ғой деп бермей қояды да. Біз баланы мәжбүрлеуіміз керек. Яғни шприцті аласыз, жаңа нені регидронды тартып алып, баланың ұртына қарай құясыз. 100% бала қабылдағанның өзінде 60% лоқсып құсып тастаса да 40% іште қалады. Соғұрлым біз баланың әлсіремеуіне көмектесуіміз керек. Қандай вирусты инфекциямен бала ауырса да, біздің басты мақсатымыз баланы әлсіретіп алмау. Ал әлсіремеген баланың иммунитеті сол ауруды жеңіп шығуға көмектеседі. Біз сол кішкентай детальдарды ұмыт қалдырамыз да, оның орнына барып антибиотикті қолдануға, тезірек инфекцияның көзін құртып тастауға әрекет жасаймыз. Ал естеріңізде болсын, ешқашан вирусқа антибактериалды препараттар әсер етпейді. Яғни вирустық ауруларды антибиотик емдемейді. Жансая Бақытқызы, қазір енді қызылша, яғни кормен, желшешек ветрянканы біз шатастырып алуымыз мүмкін, өйткені қызылдақ, бөртпелер екеуінде де шығады. Желшешекті, яғни ветрянканы біз аурудың жеңіл түрі деп қарасақ, көр ол асқынуы өте бала үшін қауіпті. Екеуінің осы бөртпелерінің айырмашылығына тоқтала кетсек, ата-аналар мән беру үшін. Дұрыс айтасыз, екі ауруда да бірдей симптоммен басталуы мүмкін, және де бірдей жаңағы бөртпе шығады. Бірақ бұл кезде біз ажыратамыз тек бөртпенің түріне қарай. Бірінші кезекте жаңағыда қызылшаны Мереке Кәрімханқызы айтып кеткендей, бөртпе басталады бас жағынан жоғарыдан төмен қарай. Бетке, құлақ арты, шаш аймағына майда, былайша айтқанда аналар үшін түсінікті болсын, аллергиялық сияқты болып шығып кетеді, майда-майда бір-бірімен қосылып кетеді қызылша кезінде. Және де ол төмен қарай төгіліп шығады полностью. Ал ветрянка кезінде қалай? Ветрянка кезінде бөртпе денеден, әр жерден басталуы мүмкін. Бастан басталмайды. Дененің кез келген бөлігінен басталады, және де ол бір-бірімен қосылмайды, ортасы суланып, бөртпе 1-2 күнде суланады. Және де жаңағы ең жоғарғы дегенде 1 аптада уже жаңа бөртпе шықпайды балдарға. Және де өзіңіз айтып кеткенде, жаңа кор дегеніміз ол ауыр түрі деп қабылдайды ғой. Шындығында да солай. Кор деген инфекциялық ауру болып табылады. Жұғу жолы ауа тамшылы жолмен жұққандықтан ол тез жұғады. Осылай бір ортада отырған сөйлесу арқылы, бір ауамен бір ортада демалу арқылы жұғады. Және де ол ауыр өтеді. Яғни симптомның өзі, катаральды белгілердің өзі ауыр өтеді. Температураның жаңағы жоғары деңгейде 39-ға дейін ұстап тұруы, түспей, және де бұл кезде бізде балдарда көбінесе мынандай симптомдар қазір қосылып жатыр, қоса кетейін. Көздердің іріңдеуі, конъюнктивит деп айтамыз, конъюнктивит, құлаққа беріледі, мұрыннан ринит деп айтамыз, мұрынның ағуы. Және де катаральды белгілерден және де тамақтың қызаруы болып табылып жатыр. Ал ветрянка кезінде бұлар көбінесе көрінбейді, бақыланбайды. Тек температура
тамыры 1-2 рет көрініп орви сияқты өтеді, бірден жаңағы бөртпелер шығып кетеді. Бірақ мен айтқым келеді, осы кезде үй жағдайында көптеген аналарым 2-3 баласы болса да 4-ші баласына келген кезде мен білемін, бұл ветрянка деп жаңағыдай нақты түрде өзі ем бастамауын сұраймын. Көп жағдайда сондай, мен 2 балам, 3 балам ветрянкамен ауырған деп, осылай болып шыққан деп қателесіп кетіп жатқан жағдайлар бар. Сол себепті бірінші симптомдар шыққаннан, белгілер шыққаннан бастап дәрігердің бақылауында болғандарын қалаймын. Мереке Крамханқызы, қазір енді бұл қызылшаның көбеюіне балалардың вакцинацияланбауы әсер етуде деп жатыр. Енді қызылшаны жұқтырды бала, ауырды, вакцина салдыра ма жоқ па? Вакцина салдырмаған ата-аналарға, балалары ауырмаған, әлі жұқтырмаған ата-аналар, біз салдырамыз ба жоқ па деп те ойлап отыр. Мүмкін ол жұқтырып алған шығар, вакцина салсақ қалай болар екен деп уайымдап отырған аналар да бар, иә? Иә, қазіргі таңда осы вакцина тақырыбы, екпе тақырыбы көп қозғалады. Негізі екпеге көп ата-аналардың кері көзқараспен қарауының басты себебі ол сырттан нақты емес ақпараттарды көп естуі. Мысалы, бір жерден интернеттен қарап қалу мүмкін, иә, ол жерде жазылады, мен осы екпеден кейін менің балам осындай ауру болып қалды. Сал ауру болып қалды, ДЦП болып қалды деген секілді. Мен әр кез пациенттерге барған сайын түсіндіремін екпенің маңыздылығын. Бұл жерде қараңыз, сіз бала дүниеге сау болып келгеннен кейін педиатр дәрігердің бақылауында болады. Ол жерде балаңызда міндетті түрде екпеге баратын кезде баланың дені сау екеніне көз жеткізіп алу керек. Мысалы, педиатр дәрігерге барған кезде ол оның өкпесін тыңдайды, тамағын қарайды, ешқандай острый процестердің жоқ екеніне көз жеткізеді. Бір айында біз оны ойластырып қойған, бір айында невропатолог, ортопед, хирург мамандардың консультациясынан өтеді жаңадан туылған бала, ол жерден инструменталды УЗИ-лерден өтеді. Яғни бұны неге айтып отырмын? Балада ешқандай острый процесс жоқ екенін узкий мамандар жазып береді. Осыдан кейін сіз екпені алатын болсаңыз, ол сізге ешқандай кері жаңағыдай асқынулар алып келмейді. Ал егерде қазір балалар арасында жылтуха, яғни сарғаю көбейіп жатыр ғой, физиологиялық жылтуха, соны аналар үй жағдайында өткізіп алып, дәрігерге уақытында көрсетпей, осы жылтуха толық сіңіп рассасываться етіп кетпей, қандай да бір бөлігінде очаг болып қалып кететін болса, ол бала невропатологтың консультациясынан өтпей, УЗИ головного мозга жасамай, прививкаға барып қоятын болса, ол көрінбейді жалпы былай баланың жалпы жағдайына, неврологиялық өзгерістерінен. Ол тек қана УЗИ арқылы ғана көрінеді, УЗИ головного мозгадан. Сол жерде қалып қойып, бала живая вакцинацияны алып, екеуі бір-біріне реакция беріп, сондай қабынудың әсерінен болған случайлар болуы мүмкін, алдыңғы болып жатқан жағдайлар. Яғни біз әркез айтамыз, егерде екпеден кейін балада бір асқыну жағдай болатын болса, ол бала екпеге сау болып бармаған. Ол балада бір қандай да бір жасырын қабыну ошақтары жатқан. Ол цитомегаловирус болуы мүмкін, ол пневмония болуы мүмкін, толық рассасываться етпеген жылтуха болуы мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде екпеге барар алдын дәрігер педиатрдың консультациясынан өтіп, толық қандай анализдер тапсыру керек, қандай специалистерге көріну керек, осы сәттерді ескергеннен кейін кері көрсеткіштер болмайды. Енді қызылшаға қатысты жалпы кез келген бала екпенің дені сау болса, екпені міндетті түрде алу керек. Өйткені бұл біз вирустың ортасында өмір сүріп жатқаннан кейін қоршаған ортада, бала садикке барады, адаптация деп айтамыз. Ол сол садикте отырып ақ жаңа аталған барлық инфекцияның түрімен ауырып шығады. ЖРВИ-дан бастап, жаңа қызылшасы бар, жел шешегі бар, барлық инфекциялық түрлермен ауырады. Екпесі жоқ бала мен екпесі бар баланың ерекшелігі, екпесі жоқ бала ауыр өткізеді. Тіпті Жансая Бақыттың айтқандай, желшешектің өзі ол жеңіл өтіп кететін, температура 37-ге көтерілуі мүмкін, кәдімгі ЖРВИ секілді тек қана бөртпе шығып өтіп кетеді. Ал екпе алмаған балаларда осы желшешектің өзі қызылша секілді ауыр өткізеді балалар. Ал қызылшаны тіптен айтудың өзі қиынырақ болып отыр. Өйткені ересектердің өзі бұны орнынан тұра алмай өте ауыр жағдайда өткізіп жатқандықтан балаларда летальный исход болуы, яғни өлімге соқтыру жағдайлары көбірек болуы мүмкін. Сондықтан да егерде баланың дені сау болып тұрса, балада ешқандай острый процесс болмаса, профилактикалық екпелерді жоспарлы түрде қызылшаға уақытында алуға кеңес беремін. Қазір барлық еліміздің аймағындағы
жұқпалы инфекциялық ауруханаларда, әсіресе балалар инфекциялық ауруханаларында орын жетпей жатыр, төсек орындар қосымша беріліп жатыр, реанимациялық орындарда қосымша беріліп жатыр. Сондықтан мұқият болайық, балаларымыз ауырмасын дейміз. Енді сіздердің жеке орталықтағы жұмысқа көшсек, сіздер қазіргі енді эпидахуалға байланысты шақыртулар өте көп деп жатсыздар. Одан басқа емдік балаларға арналған массаж, уқалау түрін жасайсыздар. Бұл барлық балаға жасауға міндетті ме? Қажет пе ағзасы? Массаж. Массаж қазіргі жаңа жаңағы массажды денсаулық сақтау ұйымы бар бізде, арнайы массаж академиясы деп айтады. Сол жердің шығарымы бойынша бала дүниеге келгеннен кейін балада ешқандай кері көрсеткіш болмаса, ол кері көрсеткіштер деп отқанымыз жедел процесстер, балада тула салып пневмония, кез келген ОРВИ, ЖРВИ-дің белгілері, немесе балада бір жері сынуы деген секілді ешқандай острый процесс болмаса, туылғаннан кейін 10 күннен кейін балаға массаж алуға болады. Өз практикамызда да көріп жүрміз, қазіргі таңда біз массаждың көмегімен балаларды тезірек емдеп алып жатырмыз. Мысалы, оған бір мысал келтіре кетейін, балалар арасындағы жылтуха. Жылтуха кезінде осы кезге дейін басқа массаж мамандар да, дәрігерлер де массаж жасауға болмайды. Себебі ол неврологиялық, интоксикациялық процесті көбейтіп жіберіп, керісінше баланың тезірек жаңағы баланың ағзасындағы билирубиндердің миға қарай өтіп кетуіне септігін тигізеді деп массажға рұқсат бермей келді. Өз практикамызда біз жасап жүргендіктен толық сеніммен айта аламыз. Массаж көмегімен, мысалы, біз 10 күн бойы бала фотолампада жатты, қосымша препараттарды алды, 30 күн балада результат болмай жүріп алған балаларда 10 күн аралығында біз сол результаттарға массаждың көмегімен жеттік. Яғни ол жерде біз тек қана массаж жасап қойған жоқпыз. Біздің ерекшелігіміз, біз дәрігер педиатр болғаннан кейін біз клиникалық мышлениемізді қосамыз. Яғни балаға лампаға неше уақыт жату керек, мына препараттардың қайсысын қосу керек, уақытында анализ тапсыртып отырамыз. Жалпы билирубин нешеге көтерілді, непрямой нешеге көтерілді. Яғни бұл массажбен жылтуханы емдеуді дәрігерлер жасай алады. Басқа кәсіби массажистер, орта білімі бар, немесе өз білімі жоқ, ол кісілерге мен жасауға кеңес бермеймін. Себебі біз дәрігер педиатр болғаннан кейін ғана жауапкершілікті өзімізге алып отырмыз. Қаншалықты, қандай дозада дәріні беру керек, қаншалықты лампаға жатқызу керек, анасының сүті қаншалықты болу керек. Яғни біз анасын да қосымша емдейміз ғой, анасын диетаға отырғызамыз, анасының өт жолдарын емдейміз, анемиясын емдейміз. Біз комплекстің нәтижесінде плюс массажды қосу арқылы нәтижеге 30 күндік жететін емге 10 күн аралығында жетіп отырмыз. Неге бұл жерде мен уақытты айтып отырмын? 30 күн деген жылтухаға ол ұзақ уақыт. Бала өскен сайын, бала 1 айлық, 1 жарым, 2 айлық болған сайын жылтуха ағзасында қалып қоя берсе, соғұрлым бұл бала өсе келе балада задержка речидің болуы, задержка психологиялық развитиясының кішкене төмендеуі, артта қалуына, және де балада ДЦП-ның болуына, энцефалопатия, яғни жылтуханың шақыратын асқынуларына бір қадам болсын жақындай береді. Біз соғұрлым баланы бір айға жеткізбей, 1 жарым айға жеткізбей, тезірек емдеп алуға, уақыт тұтуға әрекет жасаймыз. Массаждың көмегі осы. Екіншіден, қазіргі таңда бізде дренажный массаж актуальный болып тұр. Яғни біз жалпы протокол бойынша 5 жасқа дейінгі балаларға откашля дейміз, жөтелге қарсы, жөтелді және де отхаркивающий препараттарды беруге болмайды. Себебі ол бізде кері көрсеткіштер, баладан асқынулар шақыруы мүмкін. Яғни біз баланың сосудтарын жарып жіберуіміз мүмкін. Сондықтан да бұл жерде де біздің дәрігер болғанымыздың бір плюсы, біз өкпені тыңдаймыз, ол қандай жөтел, ол дайын, уже шығуға дайын тұрған мокрота ма, әлде өкпесіне жабысып тұрған мокрота ма, судың деңгейін, судың балансын бұл жерде біз айтып кетеміз. Құрамында электролиті бар бай суларды ішу керек. Біз ана жабысып тұрған қақырықты ылғалды қылып шығаруға дайындап алу керекпіз деп. Содан кейін ғана дренажный массажды қосып, қолдың көмегімен, дренажный массаждың көмегімен 5 күнде баланың өкпесіндегі қақырықты ешқандай сиропсыз, откашля препараттарсыз шығарып аламыз. Плюс антибиотик препараттарсыз. Жарайды, күшті. Еңбектеріңізге табыс тілеймін. Сұхбат соңында Жансая Бақытқызы, қазір барлық ата-аналар сіздерге онлайн қарап отырғанда, ал енді балаларымыз ауырмау үшін не істеуіміз керек деген сұрақ қоюы мүмкін. Сізден кеңес болсын, сосын Мереке Крамханқызынан кеңес болсын, айтқым келеді, өзімнің кеңесім, ауырмас үшін алдымен бала болмай тұрып, бала жоспарлайды ғой, әрбір әйел адам, ер мен әйел, сол кезден бастау керек.
бірінші жоспары дұрыс болу керек, өз-өзіне қарау керек, жетпейтін организмге, ағзаға жетпейтін витаминдерді толықтыру керек, өт жолдарын дұрыстау керек, ер адамды, әйел адамды. Содан кейін ғана баланы жоспарлаған соң, Алланың қалауымен жүкті болғаннан кейінгі процессе өте маңызды. Ол кезде бізде баланың әр мүшесі қалыптасады. Ертеңгі ары қарай босанғаннан, ол баланың дүние жарып шыққаннан кейінгі иммунитетіне әсер етеді. Сақтанып жүру керек бірінші кезеңде. Көп жаңағыдай адам шоғырланған орталарға бармау керек, себебі ОРВИ, ЖРВИ, бүкіл инфекциялық ауруларды жұқтырып алмау себебі үшін адам көп шоғырланған жерге бармау қажет. Былайша қарапайым гигиена деп айтамыз ғой, гигиена сақтау керек, витаминдерді жақсы жеу керек. Одан соң бала дүниеге келгеннен бастап бірінші кезекте педиатрдың бақылауында ұстау қажет. 1 жасына дейін, жаңа туылған балалар 1 жасына дейін әр ай сайын педиатрдың қаралуында кем дегенде 1 рет болу қажет. Ол кезде біз салмағын, бойын, бас пен кеуде аумағын өлшейді. Және де одан бөлек басқа да мамандардың осмотры деп айтамыз, қарауы міндетті түрде. Ол 1 ай, әр 3 ай сайын, яғни квартал деп айтамыз ғой, квартал сайын невропатолог, ортопед, хирург мамандарының бақылауы өте маңызды. Одан бөлек жаңағы қозғалып кеткен тақырыпты айтқан келеді, екпе. Екпенің маңыздылығы бұл жерде түртіп кететіндей жағдай болып тұр. Себебі екпе бізде көп жаңағыдай аурулардың алдын алуына алып келеді. Себебі екпенің түрі көп қой. 2 айынан бастап, 2 ай, 3 ай, 4 айынан бастап бүкіл екпеге, егер де баланың дені сау болып тұрса, жаңағы қарсы көрсетілімдер болмаса, екпені міндетті түрде алу қажет. Және де одан бөлек тек витаминдермен толықтыру қажет. Және де бізде қоса кеткім келеді жаңа массаж жайлы да. Негізі массажды көп ата-аналар ойлайды тек балада бір көрсеткіш болған кезде ғана, мысалға дисплазия болады, гипертонус, гипотонус болған кезде ғана алу қажет деп. Жоқ, олай емес. Массажды да толғаннан бастап дені сау баланың өзі кем дегенде 3 рет алу қажет 1 жасына дейін. Ол профилактикалық мақсатта. Себебі массаж алған кезде балаға беріп жатқан бүкіл витаминдердің сіңуі жақсы болады, сіңімділігі. Себебі қан айналым жақсы жүреді ғой. Біз бүкіл денеге массаж жасаймыз сол себепті. Және де енді толған балаларда колики деп айтамыз. Колики, іште газдың пайда болуы, соны да қолдық ешқандай дәрісіз қолдың көмегімен шығаруын, яғни кишечниктің, ішектердің дұрыс жұмыс жасауына себепкер боламыз. Сол себепті тек қана жаңағы баланы дүниеге алып келгеннен бастап қана ойламай, жоспарлау кезінен бастап осы жаңағы сұрақты өздеріңізге қойып қадағаласын деген ойдамын. Жүктілікті жоспарлауды міндетті түрде, жүктілікті жоспарлау қажет, дұрыс жоспарлау қажет деп ойлаймын. Мереке Крамханқызы сізге кеңес қалды ма айтатын? Бар ғой, иә? Жалпы иммунитетті көтеру дегенді көп ата-аналар былай түсінеді. Бала ауырған кезде хабарласады, баламның иммунитетін көтерейін деп едім, қандай витамин бар, қандай дәрі бар дейді. Мен айтам всегда, волшебный препарат жоқ. Балаға міне ішесің, иммунитеті көтеріледі деген дәрі жоқ. Иммунитет деген ұғым ол жалпылама өте өте ауқымды ұғым. Ол 24/7 365 күн жұмыс жасайтын ұғым. Сондықтан да күнделікті балаларыңыздың ұйқының уақыты, ұйқы режимі, баланың тамақтануы, жаңа айтып кеткендей қоғамдық орталарға көп бармау деген секілді минералдарды, витаминдерді қажеттілік болған жағдайда ғана қабылдау, және де жыл сайынғы 6 ай сайын квартал бойынша баланың ағзасын чекап деп айтамыз, тексертіп отыру. Тамақтану бұл жерде 90% рөл ойнайды, себебі көп ата-аналардың қателігі жаңа балаларына шектен тыс тәттіні беріп қою, шектен тыс тез дайындалатын тағамдарды, фастфуд өнімдерін беріп қою, ауру астан деп айтылады. Сондықтан да балаңызға беріп жатқан тағамның шектеп отыру, тәттіні көбірек бермеу, балаға зиян келтіретін тағамдарды шектеу арқылы ас қорыту жолының дұрыс жұмыс жасауына себепкер боласыз. Әркез айтам, кишечник, яғни ішек, ол біздің екінші миымыз. Егер де баланың ішкі құрылысы, ас қорыту жолы дұрыс жұмыс жасап тұратын болса, оның иммунитеті мықты болады. Сондықтан да бірінші кезекте беріп жатқан асқа мән беріңіздер. Баланың жаңағы айтқан Жансай Бақыттың айтқандай, дәрігердің керекті кезінде дәрігердің бақылауында ұстап көрсетіп отырыңыздар. Әсіресе қазір күн суықта, қыс айларда дүниеге келген балаларды біз емханаға уақытында апаруға, күн салқын дейміз, уақыт жоқ дейміз. Сондықтан да барлығын уақытымен, тәртібімен жасауды ұмытпайық. Бүгінше осы денсаулық
YouTube каналында келесі сұхбаттарда кездескенше, бүгін келген педиатрларға алғыс айтамын. Бұл кісілер де асығып отыр, шақыртулар өте көп. Балаларыңыз ауырмасын. Ата-ана үшін ең қиын нәрсе ол баланың ауырғаны. Сондықтан денсаулыққа көңіл білейік. Бүгінгі сұхбатты жақындарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет сіздерге. Сізге де рахмет.